Қуып жіберді ғой мені. Ба, зорға қашып құтылдым ғой, анау мынау деп бақырып. Күтті, осы жерде күтті, демалып алайыншы. Еба, қуып жіберді. Ана мері бақырауық па, бақыра береді, бақырып бақырып. Сен кімсің вообще, сен бомжсың ба, не үшсің, анау мынау деп әйтеуір ана жительдер бір өзінше бақырысып, қатты қатты қуып, ұрып ұрып жіберді. Машинам сырылып қалмады ма, че-то тас атқандай болды аналар. Еба, мен бір басқа бір ауылды іздеп жатырмын. Бұл 14-ші ауыл еді, жаңа қашып келген ауылым. Енді 13-ші ауылға келатырмын ба, 13-ші ауылдан қуып жібермесе болар еді. Енді әстен жүріп көрейік. Осы, ей, анда тұр ғой 13-ші ауыл. Ей, мынау 13-ші ауыл ғой. Е, таптым ау әйтеуір дегенде. Осы мердің мына қапын жауып кетейін. Е, мердің үйі қайсы екен? А, жительдер жүр ғой. Е, ассалаумағалейкум, саламатсыз ба? Е, уағалейкум ассалам. Е, ой, жительдер қаяқта екен? Мынау мердің үйі сияқты. Жоқ, мынау мердің үйі емес, мер жүр бар. Е, ассалаумағалейкум. Е, уағалейкум ассалам. Кімді іздеп жүрсің? Е, мер іздеп жүрмін. Е, мер ма, мер деген жүрген шығар осы атырауда. Көр, қандай дейсің ба? Оның түрінде қоңыр не киген әйтеуір. Все, все, все. Осы мынау емес. Жоқ, жоқ, бұл емес. О, сіз ба? Ассалаумағалейкум, мер мырза. Е, уағалейкум ассалам. Е, мер, мер екен бақтар біздің. Сіз айтып жатты мынау мер деп. А, содан алдың ба? Е, уағалейкум ассалам. Неге келіп жатсың? Е, мер, сізден бір өтінішім бар еді. Короче, маған бір баспана беріңізші, мер. Баспана? Баспана дегенде қайнама, қой тұр. Е, кетпес. Е, баспана берем, берем. Сіз, сенің атың кім өзі? Е, атым Энджой ғой. А, болады, болады. Е, ана шетте үйлер көріп тұрсың ба? Анау, анау шетте тұрған. Анау ма, анау? Е, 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 осы үй сол. Е, көріп тұрмын, көріп тұрмын. Осы үйде жатсаң болады. Саған тілектесім, жақсы, сізді қумаймыз біз деген болса, ана сіз 14-ші ауылдан келіп тұрған сияқтысыз, сізді қуды ғой сол. Е, е, 14-ші ауыл қаяқтан дейсіз? Е, олардың мері деген жаман, қатты жаман. Алды біз олармен жұмыс істедік. Сондай біздер қуып жіберіп, быт қылып бизнес бастап едік. Осыдан кейін біздерді қуып жіберді. Біздер одан кетіп басқа болып жасап жатырмыз. А, осындай ма? Е, өтініш күтті сол баспана. Е, берем деп тұрмын ғой, бара беріңіз, жата беріңіз. Ал өзіңіздің ауылыңызда ұқсаған, өзің ауылыңда жүре бер, от души. Е, рахмет, рахмет, от души. Жақсылық айтпайды. Яқшы, жата берсем болады ғой, е? Е, жата бер, жата бер. Все, все. Е, ба, мына мер жақсы екен, е. Айтып жатыр, ана мер жаман дейді. Е, кешіріңіз, бұл ауыл, бұл адам бар екен ғой. Осы да жоқ па екен? Төте. Бұдаям бар ғой, е. Бұл адам бар. Е, жоқ екен еді. Жатайықшы. Ұйықтайықшы. Ай, бір шаршап кеттім ғой. Е-мое, таң сағат деп тұрмын. Ойбай. Ауа деген, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сен деген таза көшіп келген баласың ба? Иә, иә. Атың кім болады, бауырым? Атым Энджой болады ғой. Сіздікі ше? Менікі Ерболат, мынанікі Беделхан. А, болады. Сіз екеуіңіз доссыз ба не? Е, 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 доссыз ғой. О, мер, қас, е, кешіресіз, кешіресіз, ассалаумағалейкум. Е, мер, ассалаумағалейкум. Е, мен жаттым, арқайын, рахмет сізге. Е, е, атың Энджой, е, сенің? Е, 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 Энджой ғой. Өзі сен қандай жұмыстар істейсің? Мен өзім видео түсіремін, ютубермін ғой. А, бұл жұмыс емес қой, санат қой, санат. Не ғой, сен өз басқа жұмыстар істейсің ба? Иә, иә, істеймін ғой. Сол қандай жұмыстар істейсің? Строительмін ғой, строитель. А, болады, үйді жақсы соғасың ба? Иә, иә, соғамын, соғамын сол. Мынау сіздің охранникіңіз. Жарай, олар мен жәрдемшілерім, сол жұмыс істейміз екеуміз, ана үшеуміз мэрдің. Мынау менің шеп қолым, мынау менің оң қолым. Екеуің А, болады, болады. Е, сол мен сізден бір өтініш бар еді. Осы жерлерге бір үй сатып алсам болады ма? Үй ма? Жер сатып алу керек қой оның алдында. Білем ғой, білем. Үй, бірақ сондай сол жер сатып алып сол жерге үй соқсам деп жатқанмын ғой. Болады, болады, өзің строитель екенсің, өзің соға бересің ғой. Просто жер біздер енді саған бесплатно бергім келеді, бірақ енді сауда ғой мына жердің несін бересің, ақшасын бересің. Білем ғой, берем ғой, берем ғой. Қай жерден алсам болады? Ана шетте ақ жер, ашық жерді білесің ба? Ана үй анау тұрған ба? Иә, білем ғой. Осы жерде алсаң болады, болмаса басқа жерді іздеп көр, ұнатпасаң. Бірақ ұнап тұр, басқа жерлерді көрмесем де болады. Рахмет, рахмет, өзім планларын түзе берсем болады ғой, а? Иә, иә. Все, все, рахмет, көп көп. Қашып тұрмын, ассалаумағалейкум деп өтейік. Үйді сатып алатын бол, үйді соғатын болдым. Осы жер теп-тегіс жер, да, нормально. Мен қатты нән көп жерді сатып алсам да болады. Неге деген айтпасақ, достар, менің досым бар ғой. Сам деген досым бар менің. Мына сам атып қояйыншы. Ай, бұш. Сам деген досым. Қалада қазір бірақ үйі бар оның. Заты бүйрегі келмейтін шығар. Ай, қой, енді кітті айланып машина жуып қайтсам, ана жақта не бар жаңа? Қазір мен сұрап жейін. Е, братан! Ау, маған айттың ба? Иә, иә, саған. Е, ана. Е, братан, дария ма, бір жер бар ма? Иә, иә, ана жақта бар. Все, все, рахмет, рахмет. Осы жақтан жүріп кетсем болмай ма? Иә, иә, бала деген үйлердің артынан жүріп кете берейікші. Бұл жер ауыл ғой, что-то. Жатқымайды. Осы жерде ме екен? Қане көрейікші, не еді. Жауып қояйық. А, түссем болады енді. Мына қапысын, несін жауып қояйық. Басын әзір су кіріп кетпеу үшін. Все. Неге түсіріп аламыз? Әзір енді губканы алайық. Губка. Сулап, сулап, аяқ сыпырайық напалман. Машина. Менің тұлпарым ғой. Жаман жаман болып қалған таулықтардан жүріп келдім. Сулап алайын. Менің тұлпарым. Қойылып кетті. Ба. Мына артларын сыпырып, әйнектерін сыпырып, салонларын сыпырайық. Қазір бірінші сулап алайын. Қане, тұлпарым, менің тұлпарым ғой. Осы машинамды жақсы көремін бар ғой ше. Парлар четко. Ай, быш. Мощно, мощно. Енді решке түсіп қалады. Сыр болмай, иш. А, болды, шықтық, шықтық, шықтық. Ана жетіне апатайын қағып кетпей деген. Ёпта. Ана шеттерге шығарып қояйын, ана шетке шығарып қойсам болмай ма? Болды. Енді ертең үй соғатын боламыз, әзір деген планымды түзетін боламын.